24 кезет телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты деген жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Биылғы жылдың 2-ші шілдесінде Елордада Қазақстан Республикасының ұлттық мұражайының салтанатты түрде ашылу рәсімі өтті. Ол мемлекеттік бағдарлама аясында жүзеге асып отыр. Мұражайда мәдени құндылықтар бағдарламасының аясында табылып, зерттеліп кейін қалпына келтірілген тарихи мәдени жәдігерлер қойылған. Толығырақ келесі сюжетімізде. Мұражай қонақтарына 11 залға бөлінген құнды экспонаттардан тұратын үлкен топтама ұсынылды. Біздің мұражай топтамасындағы айтулы маңызды орынға ие. Олар бүкіл Қазақстан аумағынан жинақталған. Сонымен қоса мұражай экспонаттарын толықтыру жұмыстары әлі де жалғасуда. Болашақта қазақстандық және шетелдік экспонаттарды жинау бойынша үлкен жұмыс жоспарланып отыр. Мұражайдың әр залы экспонаттар жайлы мәлімет сақтайтын үш тілді ақпараттық тақтамен жабдықталған. Еліміздің ұлттық мұражайында Қазақстанның көне және Орта Азиялық тарихы мен этнографиясын, тәуелсіз ел және Астананың аяққа тұруына арналған залдарын көруге болады. Мұражайда бұдан өзге заманауи өнерден сыр шертетін екі үлкен уақытша көрме бөлмесі мен екі холл бар. Этнография залында қонақтарымыз қазақтың дәстүрлі мәдениеті мен тұрмысының ерекше әлеміне тап болады. Залдың қақ ортасында көшпелі өмірдің керемет өнертабысы киіз үй орналасқан. Одан басқа этнография залының экспозициясын қазақ халқында сақталған 50-ден астам ұлттық музыкалық аспаптар толықтырып тұр. Этнография залында қойылған киіз үй маңғыстаулық шебер әйелдің қолынан шыққан. Ол оны Елордаға келіп, өзі жинау тәсілін көрсетті. Дәл мұнда келушілер киізден жасалған бұйымдар, ат әбзелдерінің бірнеше түрін, бесік және сүйектен жасалып, күміспен көмкерілген сандықты көре алады. Қазақ халқының материалдық және рухани мәдениет залын тәуліктің әр уақытын бейнелейтін голограмма толықтырды. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыздар. Жарқын португалдық суретші Жоанна Васконселуш, америкалық мүсінші Джефф Кунс пен жапондық Такаси Мураками Версаль тыныштыққа толы да табиғатқа етене жақын өнерге көз салды. Барлығы саябақты ағаш және тас мүсіндермен безендірген арт повер және ленд арт өкілі итальяндық Джуппе Пеноненің еңбектерінен бастау алды. Енді Версаль жаңа суретшіні тапты. Қазір Версаль сарайында корей суретшісі Ли Уфан еңбектерінің көрмесі өтуде. Экспозиция жетекшісі Париждегі Помпиду орталығындағы заманауи өнер ұлттық мұражайы басшысы лауазымынан кеткен Альфред Пакман болып табылады. Уфан 1960 жылы Жапониядағы көркемдік қозғалыстағы табиғи элементтері толы өзінің қатал минималистикалық картиналары мен мүсіндерімен әйгілі болған Моно ханның тең құрылтайшысы. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Әбілхан Қасиев атындағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік өнер мұражайы баспалдақтар көрмесімен ерекшеленбек. Вернисаж арт галереясында «Кем восхищаемся, кого любим» атты экспозиция ұйымдастырылады. Дәл осында Рашид Зубаревтің жеке көрмесі жалғасын табуда. Өміріңізді тек әдемі-де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.